Бүгін Петропавлда Нұр Отан партиясы кандидатының аймақтық қоғамдық штабы құрылды. Бұл жұм президент сайлау алдындағы жұмыстармен айналыспақ. Яғни мамырдың 11-і кешкі сағат 18:30-дан бастап өздерінің қатарынан ұсынылған үміткерге дауыс беруді сұрайды. Мұндай іс облыс орталығында және өңір аудандарында жүргізілетін болады. Жоспар бойынша жауапты адамдар еңбек ұйымдарымен кездесулері тиіс. Тағы түрлі деңгейдегі форумдар мен акциялар ұйымдастырылып, халықты саяси додаға белсенді қатысуға шақырады. Штаб құрамы мында 250-ден аса адам бар, оларға 1300-ден аса партиялық азамат көмек көрсетпек. Штабтың құрамында облысқа танымал түрлі саланың мамандары, спортшылар да бар, ардагерлер бар, партия ардагерлері бар, жалпы қоғамға, жалпы халыққа еңбегі сіңген үлкен дәрігерлер болсын, мынау білім саласы болсын, өнер саласы болсын, барлық сала қамтылған, толықталған штаб құрамы болады.